Соңғы жылдары Қазақстандағы такси нарығы қарқынды дамып келеді. Мобильді қосымшалар кең қолданысқа еніп, жолаушылар үшін қолжетімділік артты. Алайда салада шешілмеген мәселелер шаш етектен. Бұл проблемалар жүргізушілердің табысына, жұмыс жағдайына және қызмет сапасына кері әсер етуде. Осы және өзге де сауалдарға бүгін жауап іздейміз. Армысыздар. Сіздермен бірге Сөйле бизнес және мен Айжан Ысқақова. Еліміздегі такси қызметіндегі проблемаларды ашық айтуымыз керек. Себебі бұл тек жүргізушілер үшін ғана емес, жолаушылар үшін де маңызды. Бірінші мәселе платформалардың жоғары комиссиясы. Яндекс.Го мен InDriver секілді агрегаторлар әр сапардан 15-25% комиссия ұстайды. Әлбетте, бұл жүргізуші табысын төмендетеді. Екінші мәселе делдалдық таксопарктер. Көптеген қалаларда жүргізушілер агрегаторға тікелей тіркеле алмай, делдал парктер арқылы жұмыс істеуге мәжбүр. Олар ай сайын 10-15 мың теңге төлейді, бірақ ешқандай кепілдік алмайды. Үшінші мәселе әлеуметтік қорғаудың болмауы. Көп жүргізушілер бейресми жұмыс істейді. Олардың зейнетақы жарналары жоқ. Ол аз десеңіз медициналық сақтандырудан тыс қалған. Төртінші мәселе әділеттілік пен ашықтықтың болмауы. Такси қызметіне қатысты ережелер жиі өзгеріп отырады. Алайда бұл өзгерістерге такси жүргізушілерінің пікірі ескеріле бермейді. Айта кететін тағы бір жайт, астаналық жүргізушілер автобус жолағы, яғни бас лайнмен еркін қатынағысы келеді. Бірақ рұқсат алу тәртібі тым күрделі әрі әділетсіз дейді олар. Шынайы бәсекелестік жоқ, делдалдыққа жол ашылған. Жақында бір топ жүргізуші Елордада кәсіпкерлер палатасына жиналып, мәселелерін ашық жеткізді. Олар нақты ереже, тең мүмкіндік және ашықтық талап етуде. Бүгінде баслайнмен тек автобустар мен таксопаркке тіркелген көліктер ғана жүре алады. Ал жеке кәсіпкер ретінде тіркелген такси жүргізушілері бұл мүмкіндіктен шеттетілген. Олар таксопарктармен тең құқықта жолға шығуды талап етеді. Ал бүгінде таксопарк тек құжат рәсімдейтін делдалға айналып отыр. Таксопаркке тіркелген жүргізушілер баслайн рұқсаты үшін ай сайын орта есеппен 15 мың теңге төлейді. Ал жеке жұмыс істеп салық төлеп жүрген такси жүргізушілер әкімдікке тікелей өтініш түсірген күннің өзінде де рұқсат ала алмауда. Кәсіпкерлік кодекстің 194 бабына сәйкес нарық субъектілеріне артықшылық беруге тыйым салынған. Алайда Астанада бұл талап бұзылып отыр. Талап бір, заң ортақ болғанмен қолдану әртүрлі. Мұндай жүйе тұрақтылық пен сапаға емес, көлеңкелі тетіктерге жол ашады. Аталмыш мәселелерді кәсіпкерлер палатасында өткен салалық отырысында апару такси шақыру сервисінің өкілдері көтерді. Біздің тасымалдаушыларымыз, біздің клиенттеріміз ғой. Бізге кеп бір ұсыныс жасап, олар бізді сұрап, қалай болады, мына жерде буслайн деген нәрсе бар. Соны бізде жеке кәсіпкеріміз, неге оған жүре алмаймыз деген сондай сұрақтар қойған. Дөңгелек стол өткізейік деп атамекенге өзіміз обращение жасадық. Атамекеннен де олар көп рахмет, олар жақсы қарсы алды, жақсы бізді қолдады, жақсы нетіп, бәрін ұйымдастырып жерді, жасап берді. Сонда біз ғана тасымалдаушыларымызды, клиенттерімізді сонда шақырып, оның ішінде үкімет органдарын қызметкерлерін шақырып, бәрін соны жауап қойдық. Соны олар жауап берді бәрін. Соны атамекеннен де қолдау өте әдемі болды. Екі жұмада қазір олар жауап беру керек, әкімшілік. Такси нарығындағы тағы бір өзекті мәселе қызмет сапасы мен жолаушы қауіпсіздігі. Жүргізушінің кәсіби мәдениеті, клиентпен қарым-қатынасы, көліктің техникалық жай-күйі, тағысын тағы. Бұл әрқайсымыздың күнде бетпе-бет келетін жағдайлар. Біреуі діттеген жеріне қауіпсіз жетіп қуануда, ал енді бірі өміріне алаңдап отырады. Халық не дейді? Такси қызметіне көңілдері тола ма? Жолаушылардың өздерінен сұрап көрейік. Біреуі уақытқа байланысты өте қымбат баға қояды. Енді ол болмайды ғой. Пенсионерлерге бір скидка ма бір жасау болады ғой. Кір болады, өте кір, иіс. Мен айтам, Астананың төрінде тұрып жатырмыз. Осындай жағдайда ұстауға болмайды ғой. Кейде бір ресторанға тойға бара жатырамыз, барымызды киіп.
кір деген десе таза ұстау керек қой кішкене. Жалпы мен ойымша таксистқа алу алдында жұмысқа адамның өзінен жеке сөйлесіп, психотест алу керек, сұрақтар қою керек. Егер сізге мынандай адам келіп, мынандай сөз айтса, сіз не істейсіз, қандай жауап бересіз, не істейсіз, іс-әрекетін барлығын толықтай сұрау керек. Күнделікті қолданамын Яндекс таксиді. Себебі азында келуім, кетуім кешкі уақытта өте ыңғайлы. Шақырасың, тез келеді. Және де Яндекс Эдасы да бар. Тамақты көбінесе мен үйге де, жұмыс орныма да доставкамен алдырып отырамын. Яндекс Эда маған өте ұнайды. Доставка де солай өте керемет, қолжетімді. Көпшілік, егер отандық такси қызметі сапалы, қауіпсіз әрі кәсіби болса, оны қолдауға дайын екен ашық айтып отыр. Алайда бұл сенімге ие болу үшін ең алдымен сенімге лайық болу керек. Егер такси нарығына нақты өзгеріс керек десек, оның бастауы халықтың сенімі. Ал сенімді қалыптастыратын негіз адалдық, әділеттілік және ашықтық. Бізде такси тек қана Яндекс, көбіне біз өзіміз таңдаймыз, өйткені жүргізушіні көреміз, машинаның моделін көруге болады, және де солай соның әсерінен бізде тек қана монополисттер болып тұр ғой. Егер де біз индрайверді алатын болсақ, индрайвердің сапасы төменірек біріншіден, екіншіден қандай адам келетіні түсініксіз, әрқашанда мүмкін жүргізушісі бір бөлек болуы мүмкін, не болмаса машинасы сәйкес болмауы мүмкін. Ол біріншіден. Екіншіден, біз білетіндей, Яндекс ол қазақстандық емес. Қайткенмен де бұл бағдарламаны неге біздің қазақтың бағдарламашылары жасай алмайды деген сұрақ туындайды. Неге? Менің ойымша біздің IT маман саласы өте жақсы дамыған. Енді өзіңіз көріп тұрсыздар, бізде егов та өте жақсы, басқа елдермен салыстырғанда. Сондықтан да менің ойымша біз қазақстандық өзіміздің өнімізді шығару керек. Ол бір. Екіншіден, бағасы өте байқалады, жоғары. Мүмкін сол монополист болғандықтан. Екіншіден, жүргізушіден де сұрасақ, жүргізушіге де түсетін ақшасы көп емес. Өйткені 30%-ға дейін ұстап қалады екен оларға. Сонда күнделікті олардың жүргізушілердің еңбек ақысын қарасақ, қатты үлкен емес, олар күн-түн жұмыс істеген уақытта ғана жақсы табады екен. Ол қандай әсерін береді? Жүргізушінің ұйықтамауы, жол апатының болу мүмкіндігіне әкеледі. Өзіміздің өнімімізді шығару. Сондықтан менің ойымша, сонда ол біздің ұлттық бағдарламамыз болады. Екіншіден, бағасы да төмендеу болуы мүмкін. Мен такси қызметімен жиі қолданамын. Бірақ та Яндекс, Убер секілді қосымшаларды біздің Қазақстанда боларын қалаймын. Жаңбыр жауғанда және ауа райы қолайлы уақыттарда таксиміздің бағасы өте қатты көбейіп кетеді. Осындай ғана кемшілігіміз болмаса, біздің Қазақстанымыздың такси өте қолайлы деп ойлаймын. Өзіміздің өніміз жақсы, өте алдыға артып тұрғанымыз ол да жақсырақ болады деп ойлаймын. Бірақ әлгі уақытта біздің Қазақстан халқымыздың азаматтары ешқайсысы әлі де жақсы таксопарк әлі ашқан жоқ деген ойдамын. Ашылып жатса, бірге болсын, бәрін қолдаймыз ғой, өзіміздің қазақ, өзімізді қолдамаса, енді кім қолдар? Баслайн секілді шектеулер тек жүргізушіге ғана емес, жолаушыға да қолайсыздық туғызуда. Ұзақ кептеліс, кешігулер, жүйесіз маршруттар сапар сапасын төмендетеді. Сапаршылар бұл салаға бірегей стандарттар, ашық талаптар және әділ ережелер қажет екенін айтуда. Сонда ғана біз сапалы әрі қауіпсіз такси қызметін қалыптастыра аламыз. Бөлінген жолақ жол қозғалысының тиімділігі арттыратын әділетті құрал болуы тиіс. Жалпы адал бизнес туралы сөз қозғағанымызда жүйенің де адал болуы керектігін ұмытпағанымыз абзал. Біз тақырыпты бақылауда ұстаймыз. Бұл сөйле бизнес. Келесіде жүздескенше.